Қазақты жамандама, қазақ бала, халық қой қазақ деген азақ қана. Мәңгілік ай астында, жер үстінде қазақтың жанашыры қазақ қана. Қамалдай беріктікті күш санайды, қасынан опасыздар шықса қайғы. Қазақтың бар болмысы бөлек дара, тағдыры ешкімге де ұқсамайды. Тарихын зерделесең, зерікпесең, танырсың тағлымына еліктесең. Қазақтың атын қорға, қазақ бала, ешқашан өз еліңді кемітпесен. Тамырлы шежіреден сыр ақтарғам, әмірлі әр мезгілден сұрақ қалған. Қазақты бір-біріне қарсы қою, сұқ көзді сұғанаққа мұрат болған. Сұм пиғыл әлі бүгін басқарып тұр, бөлшектеп дәндегеннің дәстүрі ұтқыр. Алты алаш, алтын тулы елдігіңнен айырылып қалмас үшін бас біріктір. Басқадан шаһар сарай бұрын тұрғыз, бұл елді ұлы ел деген ұғым туғыз. Ғаламда кім көтермек жан даланың, жабылып көтермесек рухын біз. Біріміз бірімізден құқай көріп, дұшпанға жем болармыз ұпай беріп. Өзіміз өзімізді сыйламасақ, сыйлай ма ағылшын мен қытай келіп. Мұны ұқсақ, қазынамыз той демесек, той емес ең керегі ой мен есеп. Қазақтың бай тілінде кім сөйлеген, шырынын тамызып біз сөйлемесек. Табады төл тарихын жұрт түбінде, басталды құрметпенен құнт бүгінде. Ілесер ынталанып дүйім халық, сөйлесе ұлықтары ұлт тілінде. Біз бе екен осал халық құрлықтағы ең? Біз емес қояр болсақ шындыққа ден. Құлдыққа көнбейтұғын өр қазақты таныған, мойындаған бұл мықты әлем. Өз салтын өзге бірақ үйретпесін, ыза сөз жауар бұлттай түйдектесін. Бауырым, бабалардың басқан жерін тәңірім енді жатқа билетпесін. Қызықпа лауазымға, алдамшыға, мансаптың ақыр түбі жалған сірә. Жаман ба осы бейбіт заманымыз, шаруақор ауылдағы шалдан сұра. Құс тілін күй тілімен құрастырған, ұлтыңның тарихын сүй сұрастырды. Өскенбіз табиғатпен біте қайнап, ақ жайлау, ақ боз үйде күн астында. Тұлпардың тұлпарлығын бәйге анықтар, туғызған таланттар мен ойлы алыптар. Тегі асыл, есігі ашық, асы тегін, қазақтай жомарт батыр қай халық бар? Мінсіз біз дей алмаймыз, мініміз көп, мұнсыз біз дей алмаймыз, мұңымыз көп. Шығайық басымызға бұлт жуытпай, біріміз біріміздің күніміз боп. Бабадан қалған нақыл өсиет күш, бола ма бөлінуден қасірет тыс. Тас түйін бірікпесе ерлерге серт, қазақтың тұтастығы қасиетті іс. Қазақтың болмысында құт қуат мол, қалдырған мұра қылып мықты ұятты ол. Бабаңның даласының иесі ғой, балаңның санасына ықтият бол. Мақтан ет Қазақстан деген елді, қандастар қайтсын елге егеменді. Ғасырдың қақ төріне қасқайып шық, Алланың рахымына кенеленді. Қандастар қайтсын елге тез алыстан, кезінде уәдемен қол алысқан. Өкініш өзегінде кетпесін деп, қазағын шақырып тұр Қазақстан. Рахат тыныштықты тыңдағанда, жүр бүлдіршіндер гүлді алаңда. Өзінің астанасын өзі салған, ел неткен бақытты еді бұл ғаламда. Бабалар бірлік сөзін миға құйды, бағалар жақсыларым тұлғалы игі. Мақтан ет астананы, Ақорданы, көк туы көкке бойлап тұрған үйді. Сын сабақ уақыттың ұстыны ұлы, топталса құйқылжиды құстың күні. Қазақтың тұтастығы қасиетті із, береке ар сана рух күштілігі.